14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын, тікелей эфирде түйін сөз, тізгінші Дүйсен Молдашұлы. Біз бүгін тікелей эфир барысында атаулы әлеуметтік көмек және оның тәртіп жайында өздеріңізге жан-жақты ақпарат беруге тырысатын боламыз. Тақырып аясында бізбен сұхбаттасуға келіп отырған кезекті қонағымыз, таныс бола отырыңыздар, Тараз қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі басшысының орынбасары Райгүл Талқанбаева. Райгүл ханым, түйін сөзге қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Енді осы атаулы әлеуметтік көмек деген расында да бүгінгі халықтың арасында көп сұранысқа ие бір мемлекет тарапынан беріліп жатқан көмектің түрі екендігін біз білеміз дей тұрғанмен осыны бір жан-жақты енді халыққа түсіндірсек, жалпы ең бірінші сұрақ сізге қойылатын, атаулы әлеуметтік көмек бұл кімдерге тиесілі, бұны кімдер алады? Әңгімені осыдан бастайықшы. Қайырлы күн, біріншіден рахмет тікелей эфирге шақырғандарыңызға. Атаулы әлеуметтік көмек ол Қазақстан Республикасының әлеуметтік кодексінің 120-шы бабының 4-ші тармағына сәйкес ол отбасының жан басына шаққандағы табысы белгіленген кедейлік шегінен аспаған жағдайда отбасы осы көмекті алуға үміткер болады. Яғни аталған көмек ол Қазақстан Республикасының азаматтарына, Қазақстан Республикасында тұрақты тұратын қандастарға, босқындарға, азаматтығы жоқ азаматтарға, отбасыға шартты және шартсыз ақшалай көмек түрінде беріледі. Атаулы әлеуметтік көмектің төлеудің басты мақсаты ол отбасын қиын жағдайдан шығуына және отбасын өмір сүру деңгейін жақсарту болып көзделген. Яғни шартты ақшалай көмек алушы отбасындағы еңбекке жарамды азаматтары міндетті түрде мына әлеуметтік шаралардың бағдарламаларына қатысу және жұмыспен қамтудың белсенді шараларына қатысу мүмкін, қатысуға тиіс. Яғни бұл ретте жаңа мансап орталығынан, қалалық мансап орталығынан ол жұмыссыз азаматтарға тұрақты жұмыспен қамтамасыз етуге мүмкіндік беріледі. Мынау жұмыспен қамту бағдарламасына бағытталған бағдарламалар аясында жаңағы толық жұмыспен қамтылуына жаңағы мүмкіндік береді. Жағдай жасалады, иә? Жағдай жасалады. Жақсы. Енді барлығымыздың есімізде өткен 2023 жылы осы әлеуметтік кодекс қолданысқа енді ғой. Енді осы жерде заңда сұрақтар туындайды. Нақты қандай өзгерістер мен толықтырулар болды? Осы жерде айтыңызшы. 2023 жылы 1 шілдесінде әлеуметтік кодексі күшіне еніп, бұрында қолданыста болған атаулы әлеуметтік көмектің тағайындауға басшылыққа алатын жаңағы ережелері күші жойып, орнына жаңадан нормативтік құқықтық актілер бекітілген. Осыған сәйкес атаулы әлеуметтік көмек жаңағы тағайындау ережелеріне сәйкес өзгерістер енгізілді. Атап айтқанда ол проактивтік форматта құжат тапсыру мүмкіндігі толықтырылды. Сонымен қатар учаскелік комиссияның мұқтаждықты айқындайтын өлшем шарттарын, яғни критерияларына сәйкес жаңағы атап айтқанда өзгерістер енгізілді. Сол критерияларға атап айтқанда ол өтініш беру үшін жеке меншігінде тіркелген, бүгінде тұруға жарамды біреуден артық тұрғын жайдың, оның ішінде мынау отбасының атаулы әлеуметтік көмекке тағайындалғанға жүгінгенге дейін 5 жыл ішінде сол жаңағы өзі жеке меншігінен сол жаңағы тұрғын жай шығарылған жұмыстары жүргізілсе де сол алаңның, тұрғын жайдың алаңы әр адам басына шаққанда 18 шаршы метрден асқан жағдайда мынау аталған көмекке отбасы мұқтаж емес болып танылатын туралы өзгерістер енгізілді. Демек бұл жерде әр отбасының әлеуметтік ахуалы жақсы айқындалып отыр, нақты айқындалып отыр. Жақсы. Енді атаулы әлеуметтік көмектің мөлшерінің қалай тағайындалатынын білсек. Атаулы әлеуметтік көмекті тағайындайтын уәкілетті орган, ол яғни Тараз қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарлама бөлімі жаңа уәкілетті орган болып табылады. Бұл ретте бөлім атаулы әлеуметтік көмегінің мөлшерін ол отбасының жан басына шаққандағы орташа табысымен
кедел бекітілген кедерлік шегінің арасындағы айырма ретінде есептейді. Яғни аталған көмек 90-ына тағайындалып, ай сайын төлем жүргізіледі. Сонымен қатар 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға мынау атаулы әлеуметтік көмек тағайындау кезеңіне әрбір балаға 1,5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қосымша төлем төленеді. Яғни әрбір балаға 5538 теңге мөлшерінде қосымша төлем төленеді. Енді мен мысал ретінде айтып кетсем, мысалы отбасында 4 жан, әкесі 100 мың теңге жаңағы жалақымен жұмыс атқарады, анасы бала күтімен үйде отыр, баласы 3 жасқа дейін заңға сәйкес анасы бала күтімен отыруға қарастырылған. Яғни мына отбасының жаңағы табысы ғой, соны жан басына шаққанда 100 мың теңгені 4 адамға жан басына шаққанда 25 мың теңге, кедерлік шегінің мөлшері 2024 жылы 3.90-да 33.179 теңге болып бекітілген. Яғни кедерлік шегі мен жаңағы жан басына шаққанда табысының арасындағы айырма, яғни 8179 теңге айырмасы 4 адамға ол 32716 теңге айына тағайындалып, жаңағы 90-на 98148 теңге тағайындалады. Яғни 3 жасқа дейінгі балаға қосымша 5538 теңге. Яғни отбасында 100 мың теңге жалақы мөлшері табысы, 98148 теңге ол атаулы әлеуметтік көмек, және ай сайын 1 жастан 6 жасқа толғанға дейін балаға 5538 теңге төлем төленеді. Райгүл ханым, осы жерде сізден сұрақ қойғым келіп отыр. Осы кедерлік шегі деп айтып жатырсыз ғой, осы жерде осының басын ашып алғым келіп отыр. Жалпы осы кедерлік шегі дегеніміздің өзі не? Оны жаңа сіз енді 100 мың, әкесі 100 мың тапса деп айтып жатырсыз ғой, қандай отбасылар жалпы осы кедерлік шегінде жүретін отбасылар, осыны бір түсіндіріп айта кетсеңіз, және оның 90 сайындағы мөлшері өзгеріп отыра ма, осы енді бір жан жақты ақпарат беріңізші. Қазақстан Республикасының мына әлеуметтік кодексінің 120 бабының 3-ші жаңағы тармағына сәйкес Қазақстан Республикасындағы кедерлік шегінің мөлшерін ол мемлекеттің экономикалық мүмкіндіктеріне қарай пайыздық мәнде жан басына шаққанда ең төменгі көрсеткіш деңгейінің негізінде, шамасы негізінде уәкілетті мемлекеттік орган есептейді. Яғни өз кезегінде мынау ең төменгі күнкөріс деңгейін әр өңірлер бөлінісінде 90 сайын негізінде Қазақстан Республикасының статистика бюросының органдары есептейді. Яғни атаулы әлеуметтік көмек тағайындау кезінде азық-түлік тауарларының бағасына байланысты жергілікті атқарушы орган есептейтін ең төменгі күнкөрістің 70% болып қолданылады. Яғни ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70% ол кедерлік шегінің жаңағы шегі болып табылады. Яғни бүгінгі таңда мынау 2023-24 жылдың 3.90-ы кедерлік шегінің мөлшері 47398 теңге болып бекітілсе, оның 70%, яғни 33179 теңге ол кедерлік шегі болып бекітілді. Дұрыс айтасыз, негізі осы халық арасында кедерлік шегіне қатысты көптеген сұрақтар туындайды. Біз үнемі халық арасында бұл кедерлік шегіне қатысты сұрақтарына түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Енді мен салыстырмалы түрде айтып кететін болсақ, мысалы 2023 жылдың 2.90 мен 1.90 салыстырма ретінде айтатын болсақ, 616 теңгеге азайған, ал 2024 жылдың 3.90 мен 2.90 салыстырма кезінде ол 817 теңгеге көбейген. Былай қарасаңыз, бұл да бір қалыпты емес, өзгеріп отырады. Ол 90 сайын өзгеріп тұрады кедерлік шегінің мөлшері. Стандартты бір жүйе жоқ қой. Содан кейін әр өңірлер бөлінісінде, әр облыс бөлінісінде 90 сайын негізінде қалыптасып тұрады. Жақсы. Енді осы атаулы әлеуметтік көмекті алу үшін құжат тапсыратындығын білеміз. Құжатты қайда тапсырады? Бұны енді көріп отқан осында әлеуметтік көмекті алсам дейтін азаматтар болуы мүмкін, осыларға да бір жақсы ақпарат берсеңіз. Енді атаулы әлеуметтік көмек ол мемлекеттік көрсетілетін қызмет түрі, яғни сол мемлекеттік қызмет түрі бойынша құжаттарды өткізу және түпкілікті нәтижені алу, ең бірінші ол Тараз қалалық мансап орталығына, яғни Тараз қаласы 90 көшесі 78 мекен жайына барып өтініш білдіруге болады. Сонан соң электрондық үкімет
БЕФ портал арқылы өтініш беруші өзі жеке кабинетінен өзінің цифрлық қолтаңбалы негізінде өтініш беру мүмкіндігі қарастырылған. Сонымен қатар проактивтік форматта жүзеге асырылады бұл аталған көмек. Яғни проактивтік форматта жүзеге көрсетілетін қызмет ол қызмет алушының бастамасы бойынша көрсетілетін қызмет. Яғни бұл ретте мынау қызмет алушының ұялы байланысының жаңағы абоненттік құрылғысы арқылы СМС хабарлама түседі. Яғни бұл ретте ол кісінің міндетті түрде жаңағы келісімі қажет. Аха, хабарлама түседі, сіз осы аталған көмекке үміткер болып отырсыз, бүгінгі таңда өзіңіз келісіңізді бересіз бе или бермейсіз бе деген сияқты. Ал өтінішті қабылдау проактивтік формат кезінде талап етілмейді, тек қана келісімі. Енді бұл мынау өтінішті қабылдау мансап орталығы арқылы, проактивті формат арқылы, БЕФ портал арқылы жаңағы жүзеге асырылған жағдайда барлық өтініштер бүгінгі таңда мынау мемлекеттік органдардың ықпалдастырылған ақпараттық жүйе арқылы мансап орталығына е-халық ақпараттық жүйе арқылы сол өтініштер ықпалдасқан жүйеге түседі. Оны мансап орталығы тарапынан ол жаңағы өтініштер өңделіп жаңа қалыптастырылған топ құжаттар топтамасы учаскелік комиссияға жіберіледі. Жақсы. Учаскелік комиссия деп жақсы айтып қалдыңыз. Райгүл ханым, осы жерде бір мәселенің басын ашып алу керек сияқты. Енді қарапайым халық осындай атаулы әлеуметтік көмек мемлекет тарапынан беріліп жатыр екен, бәрімізге де берілетін шығар деп қате түсініп қалу мүмкін. Сондықтан осы жерде біз олар кімдер қандай жағдайда аламайтындығын білгіміз келіп отыр. Мысалы, комиссия деп айтып отырсыз ғой, комиссия ол кісілердің материалдық жағдайын қалай тексереді, қалай анықталады, осы жағынан бір ақпарат беріңізші. Учаскелік комиссия өтініш берушінің материалдық жағдайын тексеру барысында осы аталған көмекке мұқтаждықты айқындау жаңағы өлшем шарт үлгілік ережесін басшылыққа алып жұмыс атқарады. Бүгінгі таңда жаңағы учаскелік комиссия ол жаңағы мансап орталығынан қалыптастырылған құжаттар топтамасын алғаннан кейін 7 жұмыс күні ішінде қызмет алушының өтінішінде көрсетілген мекенжай бойынша жаңағы тұрғылықты жері бойынша материалдық жағдайына зерделеу жұмыстарын жүргізгеннен кейін сол аталған көмекке мұқтаждық айқындау бойынша қажеттілігі немесе қажеттілігі болмауы туралы аумақтық комиссияның қорытындысын негізінде шешім қабылданады. Комиссияның шешімі қабылданады. Сол комиссияның шешімі басты атаулы әлеуметтік көмекті тағайындауға басты негіз болып табылады. Яғни учаскелік комиссияның құрамы ол жергілікті мемлекеттік басқару органдарының, қоғамдық бірлестіктерінің, тұрғын үй пәтерлерінің серіктестік денсаулық, білім, құқық қорғау және әлеуметтік қорғау саласының қызметкерлерінің тарапынан құралады. Яғни комиссияның құрамы ол Тараз қаласы әкімінің қаулысымен бекітіледі. Егер де осы комиссия құрамына өзгеріс енгізілу туындаған жағдайда, ол жаңағы қалалық әкімдік отырысына осы жаңағы жаңадан құрам жаңа комиссия құрамының жобасы бекітіліп, сол қала комиссияның отырысына қайта бекітілуге ұсынылады. Бүгінде мынау 11 территориалдық аумақ бойынша комиссия жұмысына 94 азамат жұмылдырылған. Жақсы. Ал енді қызмет алушыға қандай жағдайда атаулы әлеуметтік көмектен айтамыз ғой, бас тартылуы мүмкін? 2024 жылдың 1 шілдесіне 2247 отбасы өтініш білдірген, соның 654 отбасына атаулы әлеуметтік тағайындаудан бас тарту туралы жаңағы шешім қабылдаған. Атап айтқанда ол отбасының табысы белгіленген кедейлік шегінен асып кеткен жағдайда. Сондан соң мынау шартты ақшалай көмек алушы отбасының еңбекке жарамды азаматтарының әлеуметтік келісімшартта көрсетілген ұсынылған жұмыспен қамтуды белсенді шараларынан бас тартқан жағдайда және жалған ақпарат, көрінеу ақпарат дейміз, немесе негізсіз мәліметтер ұсынған жағдайда және мынау учаскелік комиссияны мұқтажды айқындайтын өлшем шарт
шарттарына, яғни критерияларына сәйкес келмеген жағдайда. Атап айтқанда, ол жеке меншігінде тіркелген, бүгінде тұруға жарамды біреуден артық тұрғын жайдың, оның ішінде атаулы әлеуметті тағайындауға жүгінгенге дейін 5 жыл бұрын жаңағы жеке меншігінен шығару жұмыстары жүргізілсе де, ол тұрғын жайдың жалпы алаңы әр адам басына шаққанда 18 шаршы метрден асқан жағдайда. Сонымен қатар өтініш беру үшін жеке меншігінде тұрып жатқан тұрғын жайдан басқа жаңағы табыс алу мақсатында қолданылатын басқа тұрғын жайдың бар болуы, және өтініш берушінің жеке жаңағы тұрғын үйінен тұрғын үйі және тұрғын жай салуға жер телімінің бар болуы, көп балалы отбасыларды және отбасында бірінші екінші топ жаңағы отбасы мүгедектік бар азаматтарды қоспағанда өтініш беру үшін жеке меншігінде бір автокөліктен астам жеңіл автокөлік бірнеше автокөлік болған жағдайда басарлы, және мынау критерияларға сәйкес өтініш беру үшін жеке меншігінде ауыл шаруашылық техникасы, яғни автобус, микроавтобус болған жағдайда осы өлшем шарттарға сәйкес аталған отбасы мынау көмекке мұқтаж емес болып танылады. Түсінікті. Демек, өтініш берген азаматтың материалдық жағдайы жан жақты екшеліп, тексеріледі екен. Енді дұрыс қой. Өйткені бізге мемлекетке масылдық деген ұғымнан біз құтылуымыз керек, оны тек қана мұқтаж адамдарға алу керек. Райгүл ханым, енді мынау көрермендердің ойында жүрген сұрақ деп ойлаймын. Жалпы осы құжаттарды тапсырған кезде, ол егер 90-ның ішінде тапсыратын болса, толық ала ма? Осы мәселені айтыңызшы. Атаулы әлеуметтік көмек ол 90-ына тағайындалатын және жаңағы ай 90-нан жыл айдың басында жаңағы мысалы 90 ішіндегі бірінші айда мысалы жәрдемақы өтініш білдірсе 3 айға жаңағы жәрдемақы тағайындалады. Егер 90-ның екінші айында жаңағы өтініш білдірсе 2 айға ғана жаңағы жәрдемақы төленеді. Яғни өтініш білдірген айдан басталып аталған көмек тағайындалады. Жақсы, бұны басын ашып алдық. Енді өтініш берушінің жаңағы атаулы әлеуметтік көмек алушыларға тиесілігін растайтын бір анықтамалар болады ғой, осыны қалай алады? Мынау атаулы әлеуметтік көмек алушы ретінде тиесілігін растайтын анықтаманы ол мынау білім беру мекемелері сұратады, жаңа атаулы әлеуметтік көмек алушы ретінде анықтаманы. Яғни сол анықтама жаңа атаулы әлеуметтік көмек алушы ретінде тиесілігін растайтын анықтаманы қызмет алушы жеке кабинетінен және электрондық үкімет порталының мобильді қосымшасынан алуға қол жетімді. Өйткені бұл аталған көмек жаңағы мемлекеттік көмек ол электрондық нысанда көрсетілетін қызмет болып саналады. Жақсы, түсінікті болды. Енді Райгүл ханым, мынау өзіңіз келгеннен кейін осы сіздердің жұмыстарыңызға қатысты көрермендерден бізге келіп жиналған сұрақтар бар, соны қойып ол кісілерге де жауап бере кетейік. Саламатсыз ба, мен екінші топ мүгедектігіне үшінші мүгедектігіне ауыстырды. Ендігі менің жағдайымда атаулы әлеуметтік көмекті тағайындауда қандай да бір өзгерістер бола ма деген сұрақ бар. Сұрағыңызға рахмет. Сіздің жағдайыңызда бұл үшінші топ мүгедектігіне байланысты, жаңа мүгедектігіңіз ауысуына байланысты үшінші топ мүгедектігі ол жаңағы еңбекке жарамды, жеңіл жұмысқа жарамды азамат жаңа мүгедектігіне байланысты мүгедектік үшінші топта мүгедек ол жұмыс істеуге жарамды мүгедектігіне байланысты азамат бұл мансап орталығына қайырылып өтініш білдіріп жұмыспен қамтудың белсенді шараларына қатысуы қажет. Жақсы, демек мүмкіншілік бар бұл кісілерде. Келесі сұрақ, менің отбасымның құрамында 7 адам бар, атаулы әлеуметтік көмек алып отырмын, қызым тұрмыс құрып басқа қалаға көшіп кетті, жәрдемақыны жалғастыру үшін не істеуім қажет дейді. Атаулы әлеуметтік көмек тағайындау ережесіне сәйкес, мынау отбасының құрамында өзгеріс болған жағдайда қызмет алушы өзінің жаңағы өзгеріс туралы 10 жұмыс күні ішінде мансап орталығына қайырылып, ол туралы жаңағы хабардар ету керек. Яғни бұл кісінің қызы тұрмыс құруына байланысты, яғни отбасының шығуына байланысты бұл отбасыға атаулы әлеуметтік көмектің мөлшері қайта есептеледі. Жақсы. Енді тағы бір сұрақ бар. Күйеуіммен бірге тұрмаймын, 3 балам бар, балаларым алиментке бергенмін балаларыма.
Атаулы әлеуметтік көмекке құжаттар тапсырсам бола ма дейді, жалпы алам ба деген мәселе? Бұл жағдайында атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау барысында, яғни жиынтық кірісін есептеу барысында, мынау кәмелетке толмаған балаларға әлеумет өндіріп алу туралы сот органдарының шешімі сұратылады. Яғни алимент төленген жағдайда оны түбіртек немесе еркін нысанда жаңаға растауға болады. Егер алимент бойынша берешек орын алған жағдайда, бұл кісі жаңаға алиментті өндіріп алу үшін сот орындаушылардың өндіріп берешекті өндіріп алу туралы қаулысы сұратылады. Жақсы, Райгүл ханым, енді осы бүгінгі тақырыптың өзіне атаулы әлеуметтік көмек қой, сондықтан көрермендердің ойында жүрген сұрақтардың барлығын қойғым келіп отыр. Енді осы жәрдемақыны есептеген кезде ол кісілердің бірге тұратын туыстарының барлығының жалақысы есептеле ма? Аталған көмек бойынша мынау отбасының жиынтық кірісін есептеген кезде, есептеу кезінде ол мынау мемлекеттік толық қамсыздандырудағы мынау мерзімді әскери қызметтегі, бас бостандығына айыру орындағы және мәжбүрлі түрде емделіп жүрген адамдарды қоспағанда бірге тұратын еңбекке жарамды азаматтардың барлығының кірістері жаңағы жиынтық кірісін есептеуге кіреді. Кіреді, жақсы. Ал енді жәрдемақыны есептеген кезде бірге тұратын туыстардың қандай табыс көзі бұған кірмейді жалпы? Атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау кезінде ең бірінші кіріс ретінде есептелмейтін ол атаулы әлеуметтік көмектің өзі, көмек, сүнген тұрғын үй көмегі, сонан соң бір реттік тағайындалып төленетін жәрдемақылар, бала тууына арналған жәрдемақы, жаңағы жерлеуге арналған жәрдемақы кірістер ретінде қарастырылмайды және мына білім беру ұйымдарында оқитын жоғарғы оқу орын және кәсіби орта білімде арнайы оқуда оқитын студенттердің шәкіртақылары және қайырымдылық көмек осы аталған көмек бойынша жиынтық кірісін есептеу кезінде жаңағы кіріс ретінде қарастырылмайды. Жақсы, енді өтініш тапсырады, өтініш тапсырғаннан кейін көп адамдар енді күтеді ғой, жалпы бұл қанша күнде қаралады өзі? Негізі атаулы әлеуметтік көмек өтініш білдіргеннен бастап 15 жұмыс күн ішінде қаралады. Мына ондай қажет болған жағдайда мемлекеттік органдарға және мемлекеттік жаңағы ұйымдарға сұрау салу қажет болған жағдайда мынау қалыптастырған құжаттар бойынша өтініш иесіне жаңағы жазбаша түрде хабардар етіп 30 күнтізбелік күнге жаңағы ұзартылады. Жақсы, бұның барлығы түсінікті болды. Райгүл ханым, енді бізге берілген уақытта өзінің мәресіне жақындап келе жатыр. Соңғы қорытынды сұрақ қояйын сізге. Енді атаулы әлеуметтік көмекті менің түсінігімде бұл мемлекет тарапынан беріліп жатқан отбасының жағдайын жақсартуға беріліп жатқан бұл қосымша бір табыс көзі деп айтайық, бір көмек. Бірақ енді азаматтар бұны дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Бізге мемлекет үнемі осылай беріп тұратын шығар деп. Бірақ менің түсінігімде сол атаулы әлеуметтік көмекті алып жүрген отбасы бұл енді кедейлік деңгейінен шығып, кәдімгі отбасын, бала-шағасын асырай алатын жоғары жалақыға ілігу керек ол міндетті түрде, талпыну керек соған. Жаңа мен жоғарыда айтып өттім, масылдық бір көзқарастан арылуымыз керек, мемлекет беріп жатыр, ала берейін деген көзқарастан осындай стереотипті біз жоюымыз керек. Енді осыған байланысты тақырыпты қорытындылаңызшы, біз үнемі мемлекеттің мойнында отыра бермеуіміз керек қой. Дұрыс айтасыз, бұл атаулы әлеуметтік көмек деген ол мынау мемлекет тарапынан отбасын қиын жағдайдан шығуына көмек болғандықтан міндетті түрде еңбекке жарамды азаматтар тұрақты жұмысқа, яғни жалақы жоғары жұмысқа тұрақтануына тұрысу керек. Бұл ретте ол егерде тұрақты жалақы мен жұмысқа тұрақтанған кезде ол азаматтарға жұмыс беруші тарапынан мынау жаңағы зейнетақы қорларына аударып жасалынады, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төленеді және мемлекеттік сақтандыру қорына жарна төленеді. Яғни ол азамат алдағы уақытта мысалы жаңағы жасына байланысты зейнетке шыққан кезде сол жаңағы мемлекеттік сақтандыру жүйесіне аударылған соманың жаңағы өзінің зейнетақы мөлшері сол мемлекеттік сақтандыру жүйесіне қорға қатысу өтілімен сол жаңағы мемлекеттік
сақтандыру жүйесіне аударылған төлемдердің сомасына байланысты екен атап айтқан жөн. Яғни тұрақты жұмыспен қамтылған кезде ол отбасы мемлекеттік көмекке мұқтаж емес отбасына кіреді. Яғни ұмтылу керек. Сондықтан да тұрақты жұмыспен қамтылып, мынау өз тарапынан жаңағы қиын жағдайын шығуына, отбасын өмір сүрудің деңгейін жақсартуға тұрысу қажет. Түсінікті. Енді бүгін осы атаулы әлеуметтік көмекке байланысты, оның тәртібіне байланысты мен ойлаймын, көрерменге қажетті жан жақты ақпарат бердік қой деп. Және енді біздің мемлекет зайырлы мемлекет болғаннан кейін көмекке мұқтаж азаматтарды ешқашан да сыртта қалдырмайды. Біз бұған қуанамыз. Әлбетте мүмкіндігінше, жаңа өзіміз айтқандай, кедейшілік деңгейіне кіретін отбасылар мүмкіндігінше азайса екен деген ізгі тілек. Сіздердің осы уақытта атқарып жатқан жұмыстарыңызға біз сәттілік тілейміз. Жемісті болсын. Рахмет сізге. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен түйін сөз өзінің апта басындағы жұмысын осылай түйіндеді. Бастысы ел аман, жұрт тыныш болсын ағайын.